Көк туымыз – елдігіміздің белгісі. Астықты өлке Қостанайда биіктігі 44,5 метр болатын мемлекеттік ту бағаны орнатылмақ. Көк байрағымыз биікте желбіреп, елдің рухын көтеріп тұратын осындай нысандар көбейе берсек, бұл барша қазақ үшін қуанышты жаңалық. Өйткені мемлекеттік ту жай ғана мата емес, ол біздің тәуелсіздігіміздің белгісі, ол ата бабамыз аңсаған азаттықтың белгісі, ол бүгінгі бейбіт өміріміздің белгісі. Меніңше, мұндай көк туымыз Қазақстанның әрбір қаласында, әрбір аудан орталығында, тіпті ауылдарында да биікте, төрде желбіреп тұруы керек. Қай өңірге барсаң да, алыстан көк байрағымыз көзге түсіп тұрсын. Балаларымыз туға қарап, «Бұл менің елімнің туы» деп мақтаныш сезімін сезінсін. Көк туымыз желбіреген жерде елдің рухы да биік болсын. Қазақтың әр қаласы көркейе берсін, әр ауылы жаңара берсін, ал көк байрағымыз Қазақстанның төрінде мәңгі желбірей берсін. Қазақ елінің рухы биік болсын, тәуелсіз Қазақстанымыз мәңгі жасасын.